Al kazan ayında el ekonomikasının ösü karkına bayaulagan. 10 aydın kortunusu boyunca ol 2,5% kurap otur. 42'te bul körsetkiş 2,8% edi. Ökümette ministerler kabineti bütçetin orındalı oturalı esep berdi. Ekonomikal körsetkişler boyunca 7 öngirde, atap aytkanda Kostanay, Akmola, Jambıl, Şığıs Kazakstan, Kızılorda oblıstarında jene Almaty men Şümkent kalalarında barlık sala boyunca ösüm bar. Al Olotau, Abay jene Maңғыстау oblıstarında ösü karkına en төмен болып шықты. Сонымен қатар жыл аяғына жақындап қалса да 400 миллиардтан астам теңге әлі игерілмеген. Министрліктер арасында индустрия және инфрақұрылымдық даму, ішкі істер, төтенше жағдай және оқу-ағарту министрлігінің көрсеткіштері төмен. Ал өңірлер арасында Астана қаласы, Маңғыстау, Ақтөбе және Батыс Қазақстан облыстарының әкімдіктері қаржыны игеруде салбырлық танытып жатыр. Премьер-министр әкімдер мен министрлерге инвестиция тарту мен жұмыс орнын ашу бойынша жұмысты күшейтіп, бағаны тұрақтылығын қамтамасыз етуге баса мән беріп тапсырды. Бағаның өсуін тежеу жұмыстарын тұрақты бақылауда ұстау керек. Биылғы жылдың қазан айында инфляция өсімі жеделдеді. Бұл процеске азық-түлік тауарлары бағасының өсуі айтарлықтай әсер етіп отыр. Бұл бірінші кезекте әкімдіктер тарапынан қабылданып жатқан шаралардың жеткіліксіз екенін көрсетеді.